ретсізмен жеткізуінің санасына барлық шындықта қиын, өте ауыр жұмыс. Бұл кісінің аты үлгеріде белгілі әлі талас келе жатыр, әлі талас жүріп жатқанына біздің елде, біздің елде, біздің елде. Осыдан үш жыл бұрын Парижде бір хат келді сіздерге. Сонда сол жердегі каталог соғысы болған жерде осы Еділ батырдың соғысына арнап бір мұражай ашқалы тұрмыз. Соған егер қай елдікі екенін сол жерде анық қанығын анықтап әр елдің азаматтары келіп дәлелдесе деп осындай ұсыныс жасап отырмыз. Келісеңіздер деген хат келіпті. Содан жігіттер маған айтты, осы сіз көп сөйлейді дерсіз. Бастап бармасаңыз болмайтын сияқты. Өйткені әр елден келейін деп жатыр екен дегеннен кейін мен дайындалып, баяндамамды дайындап, жазып, француздың елшісіне апарып, жігіттерді жіберіп көрсетіп, маған осының мағынасын өзгертпейтін француз тіліне аударып беріңіз деп, өте әдеби тілмен солай аударылсын деп өтініш жасадым. Ол кісі қуана-қуана аударып берді, мен ол баяндаманы алдын ала жібердім. Сіз жаңағы елдерді, өкілдерді түгел беріңіздер мына баяндаманы. Осындағы мәселелерге қарсы олардың айтатын несі болса, давасы болса, сөзі болса дайындалсын соған. Анығын бірақ рет шешейік деп. Ол кісі жаңағы мэрі сол қаланың Ләшет екен. Аты кішкентай қалаш. Сол айтады маған телефонмен. Моңғолдың елшісі үйінтігіп жатыр. Көк қалымдарын, леткаларын бәрін іліп тастады. Бұл кісі моңғолдан, моңғол күн деп жатыр деп. Содан кейін кім бар? Бір якут келіп жатыр деді. Ол Ресей жіберіпті, Томски деген деді. Ол рас, жарайды. Басқалары қырғыз хат жазып жатыр деді. Содан кейін түріктер таласып жатыр деді. Осындай Ресей таласып жатыр деді. Содан мен жаңағы жібердім, дайындалсын деді. Сөйтсем кесеп, моңғол жоқ, үй жоқ. Әй, қаяқтана моңғолдың үйі бар деді. Кәті. Сіздің баяндаманы оқылып тол кетіп қалды деді. Үйін жауапты деп кетіп қалды. Енді қалғандары қырғыз еді. Қырғызға айттық, 5-ші ғасырда қырғыздар қай жерде болып еді? Қай жерден шаптыңдар сендер? Еділ батыр сендердікі болса. Дегенде олар енді біз Енисейде тұрмыз дейді. Енисейден келді деген жер жоқ қой жерде, қады жерде. Осынша қалып қалай шабады. Ана Якутқа айттық, мыңдаған кітап оқыдық, бірақ енді сол бұғымен шегіп алып, шанамен келіп Еуропаны жаулап алып кетемін деген сөзді естіген жоқпын мен деді. Екінші түріктерге айттым, сіздердің ата бабаларыңыздың ішінде былай сөз бар ма, сіздер қымыз ішіп жылқының етін жегесіздер ма бір заманда, ілгері заман. Бірге болғанымыз рас, бәрі анық. Енді ойланбай ол жоқ, ол кезде жесеміз әлі жетілер. Неге тастап кетеміз ондай тамақты? Енді қазір дәмін біліп, енді жеп жатырмын. Онда бұл кісі жылқының етін жеп қымыз ішкен. Мына кітапта солай жазылған. Сендер айтыңдар қазақтармен бірге болғанда, Еділ батыр бізден шыққан деп айтыңдар, біз көрмейік. Бірақ бізден шықты деп айтпаңдар деді.